Шығыста шаруалар соттың табалдырығын тоздырып жүр. Ұлан ауданы Сағыр ауылында банкрот болған шаруашылықты өскеменді қарапайым тұрғын сатып алады. Қора салып, мал жинап толық инфрақұрылым жүйесінде тартады. Алайда арада 4 жыл өткенде сол жердің бұрынғы иесі шаруашылық заңсыз саудаға шығарылды деп, мүлік пен жерді аукционға қойған сот орындаушыларын сотқа береді. Енді қожалықтың бұрынғы иесі мен сот орындаушылар арасындағы даудың кесірін шаруашылықтың қазіргі қожайыны тартып отыр. Тараптардың тартысын тілшіміз Олжас Керейхан зерттеп көрді. Қаңтардың 25-інде біз 2017 жылы осы хозяйственный сатып алғанымызға аукцион арқылы. Ол кезде бізде міне крышалары вообще төбесі болмаған, қоран төбелері болмаған. Соған қазір қанша қаражат салдық? Қанша қаражат салғанын шаруашылықтың қазіргі иелері 4 жылдан бері дәлелдеуімен әлек. Тек бұзылған үй мен қираған қораны жөндеп қалпына келтіруге 15 миллион теңге салған. Біртіндеп мал басын көбейте бастағанда шаруашылықтың бұрынғы иесі қожалықты банкрот деп танып, оны аукционға шығарған сот орындаушыларының өзін сотқа береді. Енді тараптардың тартысы шаруашылықтың қазіргі иесі зардап шегіп отыр. Ары қарай жұмыс істейміз бе, істемейміз бе, осыны білмей отырмыз қазіргі кезде. Енді біздің кінәміз қанша? Аукционда өттік, сатып алдық. Біз олардың басқа адамдар жасаған құжаттарын дұрыс жасады ма, дұрыс жасаған жоқ па, оның біздің кінәміз қанша? Біз ешкімнен тартып алған жоқпыз, аукцион арқылы сатып алдық. Аукцион арқылы сатып алып, қожалықты заңды құрған соттың бәріне де дәлелдеген, бүгінге дейін атқарған жұмысын да көрсеткен. 200-300 метрдей сол апарып тоқ апардық. Тоқ жоқ болады оған. Оны су тарттық. Қаншада еңбек кетті біздің. Мен өзі пенсияға шыққанда пенсияны алып осыған қаражатын бәрін салдым. Енді білмеймін бізге өзі біздікі бәрі дұрыс дейді. Бәрі дұрыс екенін сотта айтып отыр. Алайда бұрынғы шаруашылық банкрот болғаны туралы сот шешімінен соң 10 күн өткенде ғана саудаға шығаруы тиіс екен. Алайда сот орындаушылар 5 күннен соң бірден аукционға қояды. Сондықтан бұрынғы қожалық иесі жер мен мүлік заңсыз саудаға шығарылғанын алға тартқан. Алайда бұған дейін өткен сот тыңдауларында оның шағымы қанағаттандырылмаған. Соттың 2020 жылы 25 желтоқсандағы шешіммен талап қанағаттандырусыз қалдырылды. Сот шешімі бүгін күнге дейін заңды күшіне енбегендіктен бұл іс бойынша қандай да бір түсініктеме әзірше берілмейді. Жалпы шығыста шаруашылық жүргізуде жер мен мүлік дауына қатысты 288 арыз шағым түскен. Кейбір шаруалар мемлекеттен берген субсидияны қайта қайтарып жатыр. Сағындық Сапаров шаруашылығына күннен қуат алатын панельдер орнатып 2,920,000 теңге субсидия алған. Бірақ арада жыл өткенде демеу қаржы артық төленгені және оны қайтару туралы ауыл шаруашылығы басқармасынан хат келді. 480,000 теңге ақша артық кетіп қапты дейді. Договорда міне 3-5 аты бар міне. Міне осылай қол қойып өздері берген. Енді осыны қайта бұзып жатыр. Осы дұрыс па? Дұрыс берілмеген субсидияны қайтару туралы хат шығыста 13 шаруашылыққа жолданған. Жалпы аймақта 2018-2020 жылдары субсидияны алу беруге қатысты облыстық экономикалық тергеу департаменті 33 іс қозғап, 8 сотқа жолданса 12 тұлға жауапқа тартылды. Қалған 13 іс қысқартылған. Мемлекетке 114 миллион теңге зиян келген анықталды. Аталған қаржының 76 миллион ғана қазынаға қайтарылды. Ал таласқа түскен Қызылтас қыстағына қатысты сот әлі ұзаққа созылатын түрі бар. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Жігер Бабаханов, хабар 24.